Армысыз телекөрермен, эфирде жаңалықтар тізгінде мен Айдана Манатқызы, сурд аудармада Оксана Отечко. Алдымен аңдатпа. Күмбірлейді Тобыл Торғай фестивалімен Қостанай Войс телевизиялық вокалдық байқауы ұйымдастырылмақ. Бұдан бөлек облыстағы мәдениет саласы бойынша атқарылып жатырған жұмыстар облыс әкімдігінде талқыланды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет, алғаш рет аудандық және облыстық маңызы бар қала әкімдерін халық өздері сайлай. Саяси науқанға дайындық барысы қалай? Жұмыссыздық мәселесін жоюда жасалып жатқан жобалар. Осы мәселе бойынша мамандығым болашағым атауымен іс шара өтті. Франция Қазақстанның Европа одағындағы басты және сенімді серіктестігі, әрі ел экономикасының әрі инвесторының бірі. Франция президенті Эммануэль Макронмен өткен шағын құрамдағы келіссөзде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді: талаптар саяси диалогты нығайтуға, сауда экономикалық, инвестициялық, энергетикалық, көлік логистикалық және мәдени гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты кеңейтуге уағдаласты. Қазақстан мен Франция арасындағы ынтымақтастық жақсы дам келе жатыр, бірақ дегенмен қосымша серпін беру керек, сондықтан сіздің сапарыңыз өте тарихи, өте маңызды деп айтуға болады. Бүгін біз өзекті халықаралық мәселелер бойынша пікір алмасып, Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысын, соның ішінде аумақтық тұтастық, ұлттық тәуелсіздік қағидаттарын сақтауға бейілді екенімізді тағы да нақтылай аламыз. Сонымен қатар екі жақтың ынтымақтастық мәселелерін талқылаймыз. Біз экономикалық тұрғыдан серіктес елдерміз. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эммануэль Макрон екі мемлекеттің ресми делегацияларының қатысуымен кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Мемлекет басшысы Франция президентінің Астанаға алғашқы сапары екі жақты қарым-қатынасты дамытуға тың серпін беретінін және көп жақты ынтымақтастықты мүлде жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік жасайтынын атап өтті. Мемлекет басшысының айтуынша, Франция бұған дейін ел экономикасына шамамен 18,7 миллиард долларға жуық инвестиция салған. Энергетика, құрылыс, аэроғарыш, фармацевтика, тау-кен және химия өнеркәсібі, машина жасау салаларында бірлескен жобалар жүзеге асырылып жатыр. Осы ретте Қасым Жомарт Тоқаев Эммануэль Макронның өзара тиімді қарым-қатынастарда дамытуға қосқан жеке үлесін ерекше атап өтіп, екі ел халықтарының игілігі жолындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға Қазақстанның дайын екенін жеткізді. Келіссөз барысында тараптар жасыл энергетика, логистика, транзит, ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау, цифрландыру және білім беру салаларындағы алдағы ықпалдастықтың басым бағыттарын айқындады. Мемлекет басшысы мәдени байланыстарды дамытуға ерекше назар аударып, француз мәдениеті мен тілін Қазақстанда ілгерілету қажет екенін айтты. Өз кезегінде Эммануэль Макрон екі ел арасындағы стратегиялық әріптестік туралы келісім қабылдағанына 15 жыл толғанын атап өтіп, Франция өзара мүддені көздейтін түрлі саладағы екі жақты байланыстарды одан әрі нығайтуға ниетті екенін растады. Сонымен қатар екі ел басшылары өңірлік және жаһандық күн тәртібіндегі негізгі мәселелерге қатысты тұрақты қарым-қатынастың маңыздылығына назар аударып, халықаралық ұйымдар аясындағы диалогты тереңдету қажет екенін атап өтті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен Франция президенті Эммануэль Макронның бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін бірлескен мәлімдеме жасалды. Президент ең алдымен шақыруын қабыл алып, Қазақстанға ресми сапармен келгені үшін Эммануэль Макронға алғыс айтып, сондай-ақ Францияны Қазақстанның Еуропадағы өте маңызды әрі сенімді серіктесі ретінде атап өтті. Мемлекет басшысы президент Эммануэль Макронмен мазмұнды келіссөз жүргізіп, екі жақты байланысты нығайту жөнінде нақты келісімдерге қол жеткізгеніне назар аударды. Мемлекет басшысының айтуынша, келіссөздер барысында сауда, экономика және инвестиция салаларындағы ықпалдастықтың ауқымын кеңейтуге баса мән беріліп, шикізат, ауыл шаруашылығы, көлік, логистика, жеңіл өнеркәсіп, денсаулық сақтау, инновация, қаржы және басқа да секторларда тың жобаларды қолға алу маңызды екені атап өтілген. Сонымен қатар екі жақты келіссөздер барысында жасыл экономикаға көшуге және климаттық өзгерістеріне қатысты мәселелерге назар аударылған. Қасым Жомарт Тоқаев Эммануэль Макронға екі елдің мүддесіне сай келетін бірқатар нақты ұсыныс айтқанын, еліміз Францияның One Plant Summit бастамасы аясында бірлесе жұмыс істеуге дайын екенін нақтылағанын мәлімдеді. Бұған қоса президент
мәдени-гуманитарлық саладағы ынтымақтастықтың маңызды екенін ескеріп, білім және ғылым бағыттарындағы жобаларды жүзеге асыру жөніндегі уағдаластыққа қол жеткізген мемлекет басшысы француз мектептерінің ашуға, француз тілін үйретуге, академиялық байланысты арттыруға бағытталған бірқатар келісімге қол қойғанын айтты. Екі ел басшылары аймақтық және жаһандық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасып, әлемдегі түрлі саяси шиеленістер мен түйткілдер бейбіт және дипломатиялық жолмен шешілуге тиіс деген байламға келген. Өз кезегінде Франция президенті Эммануэль Макрон Қазақстанға сапармен келуге шақырғаны үшін президентке алғыс айтып, екі елдің ынтымақтастығын одан әрі кеңейту қажет екенін атап өтті. Сондай-ақ Қазақстан мен Францияның ұстанымдары көптеген мәселелерде сәйкес келетініне назар аударды. Өнер мәдениетін дамытып, жастардың шығармашылығы өрісін кенейту. Соңғы жылдары аталмыш салаға айрықша көңіл бөлініп келеді. Қаржыландыруда да өсім байқалады. Жалпы Қостанай өнері қалай дамуда? Жыл басынан мәдениет саласында қандай іс-шаралар атқарылды? Осы және өзге де сұрақтар облыс әкімдігінде талқыланды. Ел дамуының осы жылдарында халқымыздың мәдениет саласының дамуына да айрықша көңіл бөлінді. Заманауи жабдықталған мәдениет ошақтары салынып, ел игілігіне берілді. Қазір облыста 626 мәдениет ошағы жұмыс істейді. Онда барлығы 3000-нан астам адам еңбек етуде. На территории области расположено 1140 памятников истории и культуры. Облыс аумағында 1140 тарихи және мәдени ескерткіштер бар. Оның ішінде 1051-і археологиялық нысандар. Ағымдағы жылы жүргізілген мониторинг нәтижелері бойынша нысандардың 80%-дан астамы қанағаттанарлық жағдайда. Қалғандары ғылыми реставрациялау жұмыстарын жүргізуді қажет етеді. Облыста 9 мұражай жұмыс істейді. 6000-ға жуық өткізілген іс-шараға 400-нан астам адам қатысқан. Ауылдық жерлердегі мәдениет үйлерінің жұмысы көңіл қуантарлық. 241 ұйымда 14000-нан астам іс-шара өткізілді. Қалалар мен аудандардың мәдени демалыс ұйымдарының базасында 1366 шығармашылық ұжым жұмыс істейді. 16000 өнерпаз осы ұжымда жұмыспен қамтылған. В сфере культуры области уделяется особое внимание театральному искусству. Музыкалық өнердің дамуында да оң динамика байқалады. Облыстық филармониямен 144 концерт өткізіліп, көрермендер саны 100000-ді құраған. Сондай-ақ облыстың 12 өңірінде 17 гастрольдік концерт өткізіліп, 17,4000-нан астам адам қамтылды. Мәдениет саласына құйылатын қаражат көлемі де жыл сайын артып келеді. Осы жылы бюджеттен 13 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 50%-ға артық. Ағымдағы жылы облыстық театрларда 625 қойылым қойылып, 72000-нан астам көрермен қатысқан. Бұдан бөлек музыка өнерін дамытуға да баса назар аударылуда. Мәдениет саласының қаржыландыруы келесі жылы да осы жылмен салыстырсақ көбірек болу керек, өйткені бұл саланың маңыздылығын түсінеміз. Мәдени шаралар көп болу керек. Әсіресе мәдени шараларға жастарды, балаларды көбірек тарту керек. Мәдениет ошақтары қазіргі ремонт талып атқан және де келесі жылы ремонт қажет ететін объекттердің не де қажет ететін қаражат қаралу керек. Ерлан Қодыш, қазір біз 2024 жылдың бюджетін қарауында мыс, сондықтан жаңаға айтылған бүткөл ұсыныстарыңызды бюджеттік комиссияға ұсынып, көп нәрселер қолдану керек. Бүгінгі таңда күмбірлейді тобыл Тұрғай этнофольклорлық фестивалі мен Қостанай Войс телевизиялық вокалдық байқауының жобалары әзірленуде. Жоба жеңімпаздары Азия дауысы және Жас қанат республикалық және халықаралық байқауына қатысатын болады. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Жол азабын жүрген білет. Шешімін күткен күрделі мәселелердің бірі автокөлік жолдарының жая. Бұл Қарабұтақ Қостанай жолын қайта жанарту жұмыстары жалғасуда. Мердігер компанияның басшысы берілген аумақты жылдың соңына дейін тапсыратынын хабарлады. Айта кетейік, бұл жолдың жұмыстары 2021 жылы бастау алған. Бейімбет Майлин ауданының Елизаветинка ауылындағы кіреберіс жол тұрғындардың жүріп тұруына қиындық туғызған еді. Қазір бұл жерде жөндеу жұмыстары басталып, республикалық маңызы бар автомобиль тас жолы қалпына келтірілуде. Қайта құру жобасы шеңберінде Аят өзенінің көпірінен Рудный қаласына дейінгі аумақтағы жолдың сапасын жақсарту көзделген. Біз жолда 90 айының 20-сына дейін тапсырамыз. Барлық жоба бойынша сізге де баяндап жүрмін. Жалпы жоба бойынша бүгі шүгесіне дейін айтатын боламын. Әрине, жөндеу барысында бір шама қиындықтар туындады. Бірақ бұл мәселе өз шешімін тапты. Қазір жұмыстар жалғасып жатыр.
Жөндеу жұмыстарының нәтижесі сапалы болады деуге негіз бар. Себебі қолданылатын құрылыс материалдарының құрамы басты назарда. Оларға бақылау жүргізумен ұлттық сараптама орталығы айналысады. Проезжая часть, основные виды работы по асфальту все выполнено. Жолдың басым бөлігі аяқталды, жөндеу жұмыстары қарқынды түрде жүргізілуде. Андрей Михайлович айтқандай, уақытылы тапсыруға ешқандай кедергі жоқ. Белгілер, қоршаулар мен жарықтандыру тіректері орнатылды. Барлығы бір адамдай жұмылдырылды. Техника жақсы, жұмысты ойдағдай орындауға барлығы жеткілікті. Қазіргі уақытта 3 жыл өткелінде жөндеу жүріп жатыр. Олардың екеуі Әйет кенті мен Рудный қаласының маңындағы көлік айрықтарында, ал біреуі Елизаветинка ауылы арқылы өтеді. Ағымдағы жылдың соңына дейін жұмыстарды аяқтап, нысанды пайдалануға беру жоспарланған. Он дает возможность увеличить пропускную способность транспорта. Дәл осы жол көліктерге пайдасын тигізеді деген сенімдемін. Жолақтар санының артуы, апаттың төмендеуі жолға байланысты. Қауіпсіздік ең бірінші орында, одан бөлек жүк көп тасымалданады. Ал бұл бизнестің дамуына үлкен әсерін тигізеді. Осы айдағы ауа райы біраз қолайсыздықтар тудырған болатын. Бірақ уақыттың тапшылығын ескерген серіктестік өкілдері жұмысты тезірек бітіруге тырысып жатқандарын айтады. Аумақты тапсыру 90 айының 20-шы жылдызына жоспарланған. Гүлім Қажынқызы, Радион Бабич, Қостанай, телеарнасы. Өңірде аудан мен облыстық маңызы бар қала әкімдерін сайлауға дайындық қызу жүріп жатыр. Елімізде мұндай тәжірибе алғаш рет қолданылмақ. Науқан 5 қарашада өтеді. Қостанай облысында әкім сайлауы ұйымдастырылатын 4 аудан мен Рудный қаласы анықталған. Онда 130 мыңға жуық азамат дауыс береді деп күтілуде. Елімізде алғаш рет аудан мен облыстағы маңызы бар қала әкімдерін халық өзі сайлайды. Пилоттық жоба 17 облыс пен аймақтық маңызы бар 45 елді мекенді қамтиды. Ал Қостанай облысында науқанда Қарабалық, Алтынсарин, Федоров, Денисов аудандары мен Рудный қаласында өткізу бекітілген. Өңірлік сайлау комиссиясы бүгінде маңызы бар саяси оқиғаға дайындық қызу әрі жүйелі екендігін айтады. Имеется страница в интернет-ресурсе, где размещается информация. Сайлауға қатысты барлық ақпарат интернет ресурстарда толығымен жарияланады. Дауыс берушілер аудио-видео роликтерден өз учаскелерін қалай анықтайтынын біле алады. Бұдан бөлек Денис, Федоров және Рудный қалаларында да бар ақпарат LED-экрандарда да көрсетіледі. Ал дауыс берушілерге алдын ала шақыру қағаздары таратылды. Науқан күні облыста барлығы 94 сайлау учаскісі жұмыс істейтін болады. Дауыс беру әдеттегідей дәстүрлі форматта өтеді. Қазір саяси оқиға алдындағы үгіт-насихат жұмыстары жалғасуда. Ол 24 күнге созылады. Айта кетейік, сайлауға қатысатын кандидаттардың тізімінде қазіргі әкім қызметіндегі жандар да бар. Участки также откроются в 7 утра, проработают до 20:00. Барлық учаскелер таңғы 7:00-де ашылып, жұмысын кешкі 8-ге дейін жалғастырады. Кейін дауыс бергендердің көрсеткішін анықтайтын болады. Әр аудан мен Рудный қаласының әкімін сайлауға 3 кандидаттан бекітілді. Арнайы бюллетендерге олар жайында ақпарат жазылған. Сонымен қатар дауыс беруші ешкімге дауыс бермеуге де құқылы. Сайлаудың әділ әрі ашық өтуін бақылаушылар қадағалайды. Олар саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдардың мүшелері. Алдын ала есептеу бойынша облыстың 130 мыңнан астам тұрғыны өз дауысын береді деп күтілуде. Каждый избиратель имеет возможность прийти на участок и проверить себя в списках избирателей. 20 қазаннан бастап әрбір дауыс беруші учаскеге келіп, тізімде бар жоғын тексере алады, өзгерістер де енгізе алады. Егер де мекен жайын өзгерткен болсам. Және бір ерекшелігі азаматтар, мысалы Алтынсарин ауданының әкімін Федоров ауданында сайлай алмайды. Олар тек аудан көлемінде ғана дауыс беруге құқылы. Барлық облыстардың ішінен ең көп әкім сайлауы өтетін аймақ ретінде Қостанай және Ақмола облыстары анықталған. Себебі бұл өңірлерде бірден 5 басшы сайланбақ. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауда мұндай шаралар ел тарихындағы стратегиялық мәні айрықша саяси науқан деп атап кеткен болатын. Жанар Ержанова, Радион Бабич, Қостанай, телеарнасы. Бүгінде жастар саясаты өңірдің басты басымдықтарының бірі болып табылады. Осыған орай Қостанайда жастар кеңесінің жиыны өтті. Іс-шара барысында түрлі мәселелер талқыланды. Солардың бірі өңір экономикасының дамуына сәйкес кадрларға өңірлік қажеттілік картасын әзірлеу, сол арқылы жас кәсіпкерлерді қолдау көрсету. Мемлекет тарапынан жастарды қолдауға ерекше назар аударылып отыр. Мысалы, биыл елімізде жаңадан кәсіп бастағысы келетін, немесе кәсібін кеңейтуге ниетті жастарға 2,5% несие беріле бастады. Несие бағдарламасына тіркелгеніне әлі 5 жыл толмаған жеке кәсібі бар, 35 жасқа толмаған жастар қатыса алады. Нам область дали в этом году 900 миллионов.
Осы жоба аясында облысқа 900 миллион тенге бөлінді. Осы бір айдың көлемінде 200-ге жуық адам өтініш білдірді. Сондай-ақ 250 миллионға қосымша қаражат алуға өтініш тастадық. Егерде министрлік бекітсе, біз қаржыландыруға дайынбыз. Бұл жақсы жобалардың бірі. Өңірдегі IT саласына өз үлесін қосып жүрген жастардың бірі Дамир Мінайдаров. Бүгінде IT әлемдік экономикадағы ең перспективалы салалардың бірі. Мемлекеттің қолдауының арқасында бүгінде жастардың көптеген салаларда өз әлеуетін іске асыруға мүмкіндігі бар, дейді ол. Здесь как раз таки собрались. Қазіргі таңда IT саласын дамыту бойынша көптеген жобалар, іс-шаралар жалғасып жатыр. Солардың бірі IT мектеп ашу. Сонымен қатар кез келген адам біздің орталыққа келіп, IT мамандығын толық меңгеріп шығуына мүмкіндік бар. Сонымен қатар жергілікті кәсіпорындар тарапынан жастарды қолдау басты назарда. Бүгінде өңірдегі болашақ мамандар үшін барлық жағдай жасалуда. Олар толығымен білім алып, шет мемлекетке тағылымдамадан өтуге жіберіледі. Реализуются программы по обучению, развитию персонала, Кадрларды даярлау бағдарламасы бойынша барлық жағдай жасалған. Колледждер мен жоғарғы оқу орындарының студенттеріне тек Қазақстан Республикасында ғана емес, шет елдерде тегін білім алуына мүмкіндік бар. Қазіргі уақытта 9 қабатты жатақхана салынып жатыр. Қолданысқа берілсе, онда тек жұмысшылар ғана емес, соның ішінде жас отбасылардың да тұруына мүмкіндік болады. Отырыс барысында жаңа кәсіптер атылысын әзірлеу мәселелері қаралды. Жоба болашақта сұранысқа ие болатын мамандықтар мен дағдыларды анықтауға бағытталған. Айта кету керек, бұл жоба Павлодар мен Маңғыстау облыстарында сәтті жүзеге асырылып отыр. Шерхан Нұрханұлы, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы. Мейірімділік жүректің ісі қоғамның тірегі. Қостанайда мейірімділік керуені дәстүрлі түрде өткізілетін республикалық 6-шы байқауы басталмақ. Бұған дейін 5 жыл қатарынан еліміздің түрлі өңірінде өткен бұл жоба биылда жалғасын тапты. Өтінімдер 5 номинация бойынша қабылданады. 6-шы рет ұйымдастырылып жатқан мейірімділік керуені байқауы халықтың азаматтық бастамаларын жандандырып, ізгілік пен қайырымдылық секілді адамгершілік құндылықтарды нығайтуға бағытталған. Жобаның мақсаты жүрегі жылы, қолы жомарт жандарды ел ішінде насихаттап, өскелең ұрпаққа үлгі ету. Караванды браты проводятся, значит, в номинации АСАР. Мейірімділік керуені республикалық байқауы елімізде 2017 жылдан бері өтіп келеді. Жеңімпаздарды бірнеше номинациялар арқылы анықтаймыз. Бұл жолы байқау 5 номинация бойынша жүргізілмек. Мәселен, АСАР номинациясы бойынша байқауға халықтың әдет-ғұрыптары мен дәстүрлерін сақтау арқылы қайырымдылық көрсетіп жүрген жандар қатыса алады. Одан бөлек туған жер, батыл жүрек, мейірім жолында қайырымдылық тарихы сынды номинациялар бар. Өткен жылы байқауға өңірімізден 91 өтініш түсіп, 3 қатысушы республикалық кезеңге жолдама алған. Олардың ішінде өз қаражат күшімен қарттар үйін ашқан жетіқаралық қайырымды кәсіпкер бар. Жақсы адамдар жанымызда жүр, тек өздері жайлы шарияға жар салғысы келмейді, дейді ұйымдастырушылар. Таких людей рядом. Сплошь и рядом, их много. Қаламызда қайырымды жандар көп, тек олардың есімдерін еліп, еңбектері мен ерліктерін айта жүруіміз керек. Қала тұрғындарын осы байқауға қатысуға шақырамын. Өтінімдерді қазірден бастап қабылдаймыз, ал қорытынды кезеңді өткізуді көктем айларына жоспарлап отырмыз. Байқауды Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығы, Қостанай қаласы әкімдігінің ішкі саясат бөлімі және бақ өкілдерінен құралған арнайы комиссиялық топ қадағалайды. Өтінімдер 29 желтоқсанға дейін қабылданады. Ақбота Дүйсенбай, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Қазақстанда тымауға және коронавирусқа қарсы вакцина егу жалғасып жатыр. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі мәліметті. Еліміздің барлық аймақтарында халықты тұмауға қарсы иммундау жалғасып жатыр. Республикада медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі аясында тұмауға қарсы иммундау үшін Грипол плюс тұмауға қарсы вакцинасы егіліп жатыр. Қазіргі кезде коронавирус инфекциясына қарсы иммундау індетін асқынуына болдырмауға мүмкіндік беретіні расталды. Мұнымен қоса дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы КВИ-ді жұқтыру қаупі жоғары адамдарға, медицина қызметкерлеріне, КВИ ауруы кезінде тәуекел тобына жататын созылмалы аурулары бар адамдарға және 2 жастағы адамдарға коронавирусқа қарсы ревакцинацияларды жүргізуді жалғастыруды ұсынды. Бұл тұрғыда республикада КВИ-ға қарсы халықты вакцинациялауда және ревакцинациялауда ұйымдастыру әрі іске асыру жалғасып жатыр. Атап айтқанда, қазір бірінші доза 10,108 миллионнан астам адамға егілді. Бұл ретте қамтылуы тиісті контингенттің 81,2% құрады. Екінші доза бойынша 10,16 миллионнан астам адамға вакцина салынды, деп атап өткен денсаулық сақтау министрлігі ақпаратында.
Мектеп осындай атаумен жасөспірімдер арасында полиция қызметкерлері, мектеп оқушылары мен колледж студенттері арасында түсіндірме жұмыстары өткізілді. Жасөспірімдер үшін жолда жүру ережелері мен тәртіп бұзушылықтың алдын алу мақсатында әңгіме өрбітті. Өнер бойынша кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдер арасында жол көлік апаты жиі тіркелуде. 90-ға жуық бала түрлі жарақат алса, кәмелет жасқа толмаған 10 жасөспірім абайсызда болатын жол көлік оқиғасынан мерт болған. Оның бірден бір себебі балалардың жол қозғалысы кезінде сақтық шараларын сақтанбауы, дейді сала мамандары. Вы знаете, что по камерам видеонаблюдения можно выявить любое правонарушение. Өздеріңізге белгілі, бұл сәрекеттер қауіпті. Құлақтарыңызға құлақ қап тағып, музыканың даусын барынша шығарып, жол жүру ережесін бұзасыздар. Жолда қандай оқыс оқиға болатын ешкім білмейді, сондықтан барынша абайлап жүріңіздер. Бәріңізден сұрарым осы. Ауқымды жиын барысында жасөспірімдермен түрлі тақырыптар қамтылды. Тонау, бұзақылық, алаяқтық, бөтеннің мүлкін жымқыру тақырыбында видеоматериалдар көрсетіліп, жазасы қандай болатыны айтылды. Онымен қоса электронды темекіні шектен тыс қолданып, денсаулыққа кері әсер ететінін де өз сөздеріне тиек етті. Целью данного мероприятия является профилактика правонарушений среди несовершеннолетних. Бұл шараның мақсаты кәмелетке толмағандар арасындағы құқықтық бұзушылықтың алдын алу. Кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстар мен заңсыз әрекеттерді болдырмау. Ал бүгінде 5 күннің қорытындысы бойынша білім беру ұйымының аумағында 10-нан астам құқық бұзушылық анықталып, әкімшілік хаттамалар жасалды. Бүгінгі шарада түрлі тақырыптар қозғалды. Ол жол көлік оқиғасы болсын, электронды темекі болсын. Осындай пайдалы жиындарды жиі өткізіп тұрамыз. Жол сақшыларынан айтуынша, жас өспірімдермен мұндай іс-шаралар жиі өтеді. Ауқымды жоба 2-ші қарашаға дейін жалғасын табады. Бастысы осындай алдын алу шаралары балалардың болашақта сақ болуына сеп, дейді полиция қызметкерлері. Айдана Манатқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Енді Қостанайдың әр бұрышы жалпы бейне камералармен бақыланады. Оның сыртында көшелерге сергек бейне бақылау жүйесі орнатылмақ. Қазірдің өзінде қозғалысы көп 6 қиылысқа бейне камералар қойылған болатын. Қостанай облысы полиция департаменті хабарлағандай, бүгінге дейін Алтынсарин, Победа, Фролов, Маяковский, Қайырбеков, Тәуелсіздік, Абай, Гоголь, Қайырбеков, Көбеев қиылыстарына сергек жүйесі орнатылды. Олар сынық режимде жұмыс істеп тұрғандықтан ешкімге айыппұл салынбады. Қостанай облысы полиция департаменті бірінші орынбасары полиция полковнигі Алексей Милюктің мәлімдеуінше, 90 айының ортасында іске қосуды жоспарлап отыр. Қостанайда Достар Жайдарман Лигасының жартылай финалы өтті. Сайыста сәуір айында өткен алғашқа ойында жолдама алған 6 команда бақ таластырды. Жарысқа Сарыкөл, Қамысты, Қарасу, Жангелдин аудандарының құрама командалары да қатысты. Астарлы әзілдер арқылы ұшқыр ойдың сыналатын сайсын көруге келген көрерменнің қарасы қалың. Жылына бірнеше рет өткізілетін жайдарлы жастар ойыны көңіл-күйді көтеріп, қана қоймай жастарды сахна мәдениетіне баулайды. Өмірлік бағыт-бағдар беріп, қатысушылардың жасырын қырларын ашады. Ұйымдастырушылардың негізгі мақсаты да осы. Бұл лиганың басты мақсаты бүкіл, мысалы, Қазақстан Республикасында КВН мәдениетінің таралуы. Яғни, негізінен КВН мәдениеті ол бізде бұрынан бері келіп жатыр. Және де осы жастар ресурстық орталығының тапсырысы бойынша жастар рухы, жастар қанаты осы жылы осы Достар КВН лигасын ұйымдастырып жатыр. Бұл бірінші жыл емес, ол жыл сайынғы өтетін лига. Бүгін бізде жартылай финалы. Бүгін бізде 6 команда ойнап тұр. Олар Қостанай қаласынан, Сарыкөл ауданы, Қамысты ауданы және де Қарасу ауданынан командалар қатысып отыр. Абылайхан Өсіпов жайдарман жарысына жаны құмар азамат. Мектеп қабырғасынан бастап қызығушылығы осындай ойындарға ауған. Жас кезінен әзілге жақын жан бүгінде Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің намысын қорғауда. Алдымен сценарийді құру басталды, жазу басталды, кейін осы соңғы апта көбінесе бізде дайындық. Және де сахнада дайындық, сөздер жаттау, музыканы жинау деген сияқты үрдісі болды. Және қазіргі таңда, мінекей Құдайға шүкір, бүкіл біздің нөмірлеріміз, бүкіл біздің әзілдеріміз жиналды. Және үлкен енді көрермендердің алдында барымызды көрсетеміз. Жалпы бұл ойыннан күтетінім жеңіс. Осы жартылай финалдан өтетін командалар арғатай финалда бәсекелестікті қайтан жалғастырады, және финалда ең үздік, облысымыздың ең үздік КВН командасы анықталады. Финалда жеңіске жетеміз деген үміт бар.
Екі кезеңнен тұрған ойын қортынсы бойынша Қостанай, Жангелдин, Қарасу командалар жоғары ұпай жинап финалға жолдамалды. Ақтық кезең қараша айна жоспарлануда. Ақбота Дүйсенбай, Алексей Дник, Қостанай телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.